Қалайсыздар достар? Бүгінгі сабақта біз сообщение арқылы қалай таргет жіберу керектігін үйренетін боламыз. Давайте кеттік, бірден бастайық. Создать басамыз, одан кейін сообщение дегенді таңдаймыз. Одан кейін мына жерде кәдімгідей толтырамыз. Бұны аса қатты прям айтудың қажеті жоқ, себебі барынша тезірек айтайын, себебі бұл нәрселерді мен трафик арқылы таргет жіберу сабағында айтқан болатынмын. Так, келесі бізге жаңағыдай оптимизация барлығын қосасыздар. Ары қарай. Так, енді келесі бізде группа объявлений. Міне бұл жерде жалпы трафиктан айырмашылығы, трафик арқылы реклама жіберуден айырмашылығы біздер неге жібереміз? Бұл жақта WhatsApp-қа, Instagram Direct-ке, мессенджерге жіберсек болады. WhatsApp жіберу бұл жерде тиімсіз, реально тиімсіз. Не себебі WhatsApp-та тіркеу керек, и ол жақта мынандай автомат текст қоя алмайсың деген секілді. WhatsApp-қа сол трафик арқылы жібере беріңіздер. Instagram Direct қалдырамыз галочкада, и одан кейін мына жақта бізде сообщение арқылы Instagram Direct-ке жіберу үшін міндетті түрде Facebook страницаға Instagram жалғаған болу керек. Ары қарай қарапайым бюджет и графикті қоямыз, одан кейін келесі аудиторияны таңдаймыз. Қарапайым кәдімгідей трафик арқылы жіберілетін таргет секілді. Одан кейін место размещения там ручной деп өзіңізге керек ручной деп қоямыз. И бұл жерде мысалы, например, екі вариант болады. Дайректке жіберетін кезде әрине Инстаграмның лентасы немесе историясы қайсысы керек, соны таңдайсыз. Келесі ары қарай қарапайым ғана кәдімгідей трафик рекламасын жіберген секілді. Бұл жерде де баннерді жүктейміз, видеомызды жүктейміз, одан кейін текст жазамыз, тек сілтемені қоймаймыз. Қазір айтарым не істеу керек. Баннер жүктейміз, текстті жүктейміз, одан кейін міне шаблон сообщения. Создать басамыз. И бізге осы жерде не керек болады? Нақты бір шаблон ашу керек болады. Мысалға, мына жерде автомат түрде нелер тұрады? Тексттер тұрады. Соның барлығын алып тастаймыз қазір. Так, кішкене не толып болды. Создать басамыз, и осы жерден текст жазамыз. Мысалға, сәлеметсіз бе? Чек-лист. Чек-листті тегін алу үшін плюс жіберіңіз. И одан кейін мына жақта мысалы бірден автомат түрде не тұрады, сұрақтар тұрады. Бұларды алып тастаймыз. И мына жерден нені қоямыз. Мына вопрос номер 1 деген жерге, осы жерге плюс дегенді қоямыз. Яғни бұл жерде әртүрлі өзіңіздің вариантыңыз бойынша любой нәрсені жасасаңыз болады. Там плюс емес, одан бөлек қазір тіркелемін, мысалы подписка жасап жатсаңыз, мысалы қазір тіркелемін, тіркелгеннен кейін, мысалы, например, осында чек-лист беремін деген секілді, мына жерде қазір тіркелемін деп текст қоясыз деген секілді. Яғни уже ары қарай сіздің фантазияңызға байланысты. Одан кейін мына жерде мысалы плюс жіберу деген секілді шаблонның просто атын қоямыз и сохранить, завершить дегенді басамыз. Болды. Ешқандай айырмашылық жоқ трафиктан. Осы ғана моменттер. Біріншісінде жаңағыдай группа объявленияда біздер дайректті ғана таңдадық, и одан кейін мына жерде сообщениенің шаблонын дайындадық. Ары қарай опубликовать деп басып, Facebook-ке неге тексеріске жібереміз рекламаны. Енді бір момент дайректке жіберілетін реклама ұзақ тексеріледі. Оны бірден ескертіп кетейін. Бір күнге созылып кетуі де мүмкін, кемінде 5-6 сағат тексереді.
енді бір жақсы жағдайларда бір 2-3 сағаттан кейін шығып кетуі мүмкін, но средний стандартный уақыт бір 5-6 сағат. Яғни барынша бұл жерде жоспарлау керек болады. Рекламаны мысалы, например, кешкі бір 8-дерде жасап қойдыңыз, и ол уже сағат түнгі 2-лерде шығып бастайды деген секілді. Тексерісте ұзақ тұрады, себебі ол жерде Инстаграмның бүкіл посттарын, Инстаграм профильдегі нені, описаниенің барлығын тексереді, видеодағы текст, соның барлығын тексеруге уақыт алады, и одан бөлек Инстаграм сізде нормальный болу керек. Яғни Фейсбуктың ережесіне сай, ешқандай лохотрон, ондай ештеңе болмау керек, сол кезде нормально рекламаңыз өтеді. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыз.